Армысыз көрермен, эфирде ақындар антологиясы. Ақын қоғамның жаршысы, қоғамның бейнесін айна қатесіз жеткізетін жүректі талғам иесі. Бүгінгі ақындар антологиясының кезекті кейіпкері әлеуметтік желіде өте белсенді жан, оқырмандардың жүрегінен орын алып жүрген ақын Гүлнұр Ерболқызының шығармашылығымен таныстыратын боламыз. Гүлнұр ханым, бүгінде өзіңізді әлеуметтік желіде, тіпті қоғамда да, өмірде де өзіңізді жиі, сіздің өлеңдеріңізді жиі кездестіруге болады. Себебі енді өзіңіздің оқырмандарыңыз бар, жалпы өзіндік стилі қалыптасқан ақын ретінде білеміз. Жалпы енді ақындық жолға келуіңіздің себебін білсек, енді бұл өнер, енді ол өнерлердің бірі ғой, көпке дари бермейтін, көптің бойынан табыла бермейтін, енді ақындық жолға, осы өнер жолына қалай келдіңіз? Содан бастасақ сұрағымызды. Сәлеметсіздер ме? Танысқаныма қуаныштымын. Қайырлы күн баршаларыңызға. Ақындық қасиет дара бітеді дейді. Бала кезден бойыма дарыған деп ойлаймын. Ең үлкен бұл ақындық қасиетке қызыққан себебім ата-анамның тәрбиесі. Мен Шығыс Қазақстан облысы, Күршім ауданы, Ақши деген аядай ғана ауылда дүние есігін ашқанмын. Сол ауылда ата-анамның тәрбиесі, әкемнің әдебиетке деген құштарлығы мен анамның тәрбиесі деп білемін. Анам әрбір өлеңді жай ғана төрт шумақ болса да, төрт жол болса да, өте нақтырақ байыбына жеткізіп, мән мен мағынасын түсіндіріп үйрете бастады бізге. Кішкентай кезімнен шимай шатпақ деп айтады ғой, өлеңдер мақал мәтел деп қана өзімше кітаптан бір сөзді алып ап, басқа сөзін құрастырып солай бастаған болатынмын. Ең алғаш Күршімде Рауан деген газет бар, соған ата атты бір төрт жолды өлең шығарған болатынмын. Одан келе мектеп қабырғасында сол 9-шы сыныпқа дейін Ақши ауылында мектебіміз бар. Аядай ғана мектеп болса да үлкен-үлкен тұлғалар шығып жатыр сол мектепте. Сол мектептің директоры Дүсбек ағамыз ең алғаш айтыс ұйымдастырды. Сынып жетекшім арқылы ұйымдастырылған айтыс жоба болды. Сол кезде бір хайлайлым деп бір айтысқа қатысқанмын. Сол кезде шабытым келіп, өзімнің бұл өнерге құштарлығым бар екенін сезініп, сол кезден бастап дарып анығырақ көзім жете бастады ақындыққа. Тамаша. Жалпы енді ең басты өнердегі жолым сол айтыс сахнасынан басталды деп айтып жатырсыз ғой. Тоқтала кетсек, ол қалай орын алып еді, есіңізде қалған шығар мүмкін? Иә, қызықты сәт болды. Енді қазір балалық шағым көп есімде жоқ. Бірақ сол мектеп кезім есіме түссе, сол кез есіме түседі. Себебі ол кезде бір-бір жұппен бірге, анығырақ бір-бір жұпты айтып бізге өздеріңіз өлең шығарасыздар деп тапсырма берді. Ауылдың айтысын білесіз ғой, ауылдың еңбектеген баласынан бастап қарт адамына дейін көреді. Айтыс сол кезде дүрілдеп тұрған үлкен жоба болды. Ринат Зайтов ағамыз менің пірім болды. Сол секілді мен қарсыласымның өзінің ағасы болды. Сол кісі ақын жазушы шығарып көмектесті, алмаған ешкім көмектесе алмады. Тек әкем мен анамның қолдауы, әдебиетке деген құштарлығым және қазақ тілі әдебиетінің ең алғаш жадыма жақсы сіңірген Гүлжан деген апайымыздың қолдауы бар болды. Содан түнімен жазып, шабыт маған түнде келеді. Түнімен жазып, бір 12 шумақ па, 17 шумақ па өлең шығарып, сонда хайлайлым деп қана шығарсам ғана, енді қыз балаға ерсі, көп қыздар егегай, егегай деп отса, мен хайлайлым, хайлайлым деп шабыт алып, бірақ күнде домбыраны үйреніп, сол сахнаға шығып, үшінші орын алған болатынмын. Сол кезде сол Дүсбек ағамыздың қолдауымен сол кісіні сабырдың немересін қараңдар деп жерді бүйтіп аяғымен теуіп, хайлайлым деп одан сайын маған күш беріп, шабытымды баспаған, қақпаған еді. Дарынды жас таланттың сол кездегі кішкентай сахнада өнер көрсетудің өзі, айтысқа шығудың өзі үлкен өнер ғой, үлкен шеберлікті талап етеді. Жалпы енді сол кезде қандай мақамдармен айтысқа шығатын едіңіздер? Мен бізде біз өзекті тақырып андай әзіл айтыс ретінде болатын. Сол кезде сол қарсыласыма бір есімде қалған екен, бұл өлеңді өзің жазбағансың деген секілді мағынада тиіскенмін. Егер де ұйқасым келмей жатса, хайлайлым, хайлым, хайлайлым деп домыран таңқылдатып айту. Ол кезде кішкентаймын, 5-ші сынып оқимын ба, сондай ғана.
А былай жазба... Қалағын көп болады. Бірақ былай енді жеке өзіміздің блокнотымыз дейді ой, сондай болған, ол кезде өзім шимай шатпақ өлеңдерін жазып отыратын. Бірақ ялатынмын, паш етуге, айтуға, тығып тастап, немесе жүртіп тастап деген секір солай. Себебі басында енді ұйқаспайды, күлкіге айландыру тез ғой негізі, өлеңді күлкіге айландырып жүреді. Оның мән мен мағынасына терең түсінбейтін адам болмаса, мазақ айландырып жүреді. Сондықтан сондай кішкене ұяңдық болды. Кейін ашылдым, негізі мен мектеп қабырғасынан бастап жүргізушілікпен айналысам. Жүргізушілікті жақсы көретінмін. Мұғалімдердің барлығына көмектесіп, бір наурыз шарасы болса да, жаңа жыл болса да, текстің барлығын жазып, танып, бар жақтан тауып солай болдым, белсенді болдым. Тамаша. Жалпы енді сіздің шығармашылығыңыздан бір тамаша тарту болса, көрерменге бір өлеңіңізді оқып берсеңіз, тамаша тарту болады. Жақсы. Осы кіндік қаным тамған жер, ауылым, Ақши ауылын ешкім көп біле бермейді. Өте көп адамдар көшіп кеткен, соларға бір үндеу ретінде, ауылымды таныту ретінде өлең жолдарын ұсынған болатынмын. Соны оқып берейін. Тамаша. Ертістің оң шетінде таудан асқан, ғажайып жусан иісі танау ашқан, төрт түлік сай салаңмен араласқан, ауыл бар шығыстың бір шегінде орналасқан. Елі бар қол қусырып жүрмес сірә, қара тер еңбегіне Алла куә, желі бар жалықтырмас жас баланы, асырсап ойнап кетсен қаңбақ қуа. Тау бүгінде қозылағы еркелеген, жазығы қияқ гүлмен көмкерілген. Білсең егер шығыста бір ауыл бар, даласы әппақ шимен кеңкерілген. Жап жасыл көк теректің иісі аңқып, бір уыс топырағы маған жақұт. Саяхаттап әр жерде жүрсем дағы, демалмаспын жүргендей сенде шалқып. Ауыл бар, міне осындай хақ дарыған. Әсем әуен естейсін шатқалынан, ақ жол түсе сенде кел біздің жаққа, ақ көңіл ағайыным ақтарылған. Оңайлықпен айтпайматын, сөреттеп бейнелеуге жаным жақын, суықтап кеткен жырақ жора жолдас, қадырын түсінер деп сонда бәлкім. Ауыл бар бір кездері дүркіреген, ат жарыс көк бар тартып мүлкін берген, көшіп қонып жан жаққа кетсе дағы, сол ауыл біздер үшін бүкіл әлем. Ауыл бар әсемдігін бір мақтадым, өленге тіреу құлам сұр шатқалын, бір шама жыл ұзасып кеткен жандар, сағынышпен оралсын деп жұмбақтадым. Ауыл бар, дайынсың ба айтайын атын, қазақи сақтай білген дәстүр салтын, әппақши ақши деген жұмақ мекен, Тәңірім, бітпес үн бер жар салатын. Ақшиым жүрегімде мәңгі аты, жадымда балалықтың әрбір саты. Жолыңда қалып кетер Дубай, Париж, дүркіреп тұрсадағы атақтан. Бізге тағы да бір сауалымыз бар. Жалпы жақсы ұстаз үйретеді, ұлы ұстаз шабыттандырады дейді. Енді сіздің бұл тұста сәтті ұстаз жолықты деп бағалаймыз, иә сізге. Себебі Қанипа Бітібаевадан білім алдыңыз, тәлім алдыңыз, осы жолда көпті үйрендіңіз, тағылым алдыңыз, осы тұста өзіңіздің ұстазыңыз жайлы естеліктермен деп бөлісе кетсеңіз. Негізі әрбір ақынның өзінің лирикаға болсын, поэзияға болсын жақын ұстазы үлкен бір тұлғасы болады. Менде Мұқағали Мақатаев атамыздың өлеңдерін өте бала кезден сүйіп оқыдым. Абай өлеңдерін сүйіп оқыдым, көптеген ақындарымыздың өлеңдерін сүйіп оқыдым. Телеарнадан айтыскер ақындарды көріп оқыдым. Оқып, жаттап, өзімше айтып жүрдім. Негізгі ең алғашқы ұстазым деп айтсам, ол атанам. Анам. Өзімнің ұстазым әдебиетке көзімді ашып, әдебиетті бойыма сіңіріп, жүрегіме ұялатқан ата-анам. Әкемнің көптеген мал шаруашылығымен айналысқандықтан әкем деген «Ақ білек» деген секілді роман кітаптарды оқып жүретін, соларға қарап көз алдыңда өр тұлғалы әкең қолына кітап алып отырса, анаң құлағыңа қазақи үнді құйып отырса,
ол өте қазақилықты аша білді деп ойлаймын. Ең алғаш ұстазым атанам. Өскемен қаласында дарынды балаларға арналған арнайы Жамбыл мектеп гимназия интернатында оқыдым. Ең алғаш Ханипа Бітабаевамен сол жерде танысып, сол кісінің қолынан тіпті ол кісінің қарапайымдылығы соншалық шайда ішкен болатынбыз. Құлыным, қызым деп қазақилық халықтың анасы хан апа деп аталынады қазіргі кезде. Ол мектеп әлі күнге шейін дара тұлғаларды бейімдеп оқытып жатыр. Ханипа апамыздың менің бойыма құйған қасиеті Абай жолын 4 томын кітаптан басыңды алдыртпай оқитын. Міне сенде түстенген уақыт болса 2-ден 4-ке дейін Абай жолын оқытқызатын. Басында оқымайтынбыз, арасында ұйықтап, сондай көптеген қылықтарымыз болды, бірақ сол ең алғаш сол Абай танушы профессор ғалым ретінде, ол кісі оқытушы ретінде бізге Абайды сүйдіруді үйретті. Абайды сүйдіру арқылы біз ақындықтың не екенін, шығармашылықтың не екенін, жалпы әдебиеттің не екенін ұғындық. Ең алғаш ойыма сол үшін алғыс айтамын хан апамызға, Абайды танытып, білдіртіп, жүрегімізге ұшқын ұялатқан үшін. Мен ата-анама арнаған өлең шумақтарымды оқиын. Баланың парызы деп білемін. Тамаша, иә. Қандай бақыт деп, мен негізі жалпы өлеңдеріме қысқа тақырып қойған жақсы көретін ақынмын. Және сол тақырып жұмбақ болып тұрған жақсы көремін, өзімдік стилім. Қандай бақыт деген. Ата-анамның тойында оқыған болатынмын. Қуанышты үзе көрме жанарынан, шабыт алам олардан, бағалымнан. Әке шешем жер басып жүрген кезде, үзілмейді жырларым қаламымнан. Екеуі қос қанаты бойымдағы, түйсігі жырларымның ойымдағы. Алланы жаттатқызған ізгі жандар, жүрекке иман берген қойындағы. Олар барда тозбадым, азымадым, өзгеден секем алып жазымадым, ортасында жасқанбай еркін өстім, өздеріңдей Алла берген қазынаның. Сыйға берген мына жаһам ғаламды, ізгі жандар оятқан да санамды. Біздер үшін еңбектеніп талмаған, жақсы көрем әкем менен анамды. Әкем алтын бол сегер, анам жақұт. Мақтасам, мына жерде жетпес уақыт, ата-ананың өздеріндей ізін басқан, ұрпағы бола білген қандай бақыт. Бүгінде әлеуметтік желіде өте белсенді сіз, жалпы түрлі тақырыптарда да өлен арнайсыз, иә, өзіңізге арнайы осыныс бойынша да өлеңдер жаздырып жатады. Осы жайлы айта кетсеңіз. Мен негізі айтамын ғой, мені ешкім танытқан жоқ, айтысқа қатысып таныған жоқ, мен өз өзімді жетелеп жүрген жанмын. Жолдасымның қолдауы бар, әйел адам үшін тұрмысқа шыққаннан кейін жолдасының қолдауы өте маңызды. Ата-анамның қолдауы, ата-енемнің қолдауы. Қазір міне осы жерге келіп отырған себебім де сол, ата-енемнің арқасы, ата-анам мен жолдасымның арқасы деп білемін. Әлеуметтік желіге таныла бастағаным себебім маған тапсырысқа өте көп өлеңдер жазырта бастады. Ең алғаш таныстыру, әнге сөз, дайын әндердің сөздерін ауыстырып бастап, енді декретте отырғандықтан шабытымды шыңдай түстім. Шабыт деген айту бір жерден болсын жарып шығады екен. Негізі мен 3-4 жыл өзімше ғана өлең жазып танылмай кеткен болатынмын. Тек қана мерейтойларда, кейбір жерлерде ауызекі сөйлеген кезде байқалып жатады, мақалдап, мәтелдеп, көзге түсіп сөйлеп жатамын. Аңғардым, бірақ жаным, жүрегім қалап тұрған нәрсе болғаннан кейін шабытым, шабыт деген енді ойда жоқта келеді, солай қалам алып, солай жаза бастап, ең алғаш осы туындыларымдың жарық көргендері еске алу тақырыбында өте қатты танылдым. Әлеуметтік желіде YouTube арнасын оқып, толықтай зерттегеннен кейін YouTube-қа өзімнің жазған тақырыптағы өлеңдерімді сала бастадым. Еске алу тақырыбынан өте көп жан-жағымыздан, Ақтөбе, Орал, Маңғыстау, Қарағанды, Қостанай жақтан маған тапсырыс берген адамдар өте көп. 100-ден асты еске алу жазған шығармын, енді санамаппын, бірақ мөлшері сол. Сонда келетін адам өмір бақи күліп жүрмейді ғой. Адамның көмейінде, көкейінде тұрып қалған өте өкініш, шері болады. Соны тарқата алмаған өте көп жандар. Қазіргі таңда аналар көп жаздырады, жастайынан, ұлдарынан
семьяларының отағасынан айырылып жатқан кісілер өздерінің өзекті оқиғаларын айтып осында еске алып өмірлік есімде қалатындай жыр арнап берсеңіз деп керісінше бата тілектерін айтып алып жатамын. Үлкен-үлкен апаларымыздың батасын алдым, әулеттердің батасын алдым. Осылай ұлымның артынан өшпес із қалдырып, өшпес сөнбес өлең жолдарын арнап жатқаныңа рахмет деп бата беріп жатты. Тіпті менің жазған өлеңдерімді Гүлнұр Ерболқызы жазған деп үйлерін төбесіне шығарып ұлыма немесе жұбайыма арнау деп іліп қойып жатты. Солай танылдамын. Және жұлдыздар арасында Інжуа Норбек қызы деген әпкеміз өзіне жеке жаздыртқан болатын өлең жолдары, сол арқылы да таныдым. Ол кісіге ақпанда мен туғанмын деп арнау ұсынғанмын. Сол қысқа-қысқа тапсырыспен өлең жазам. Жазба ақын ретінде танылып отырмын негізі YouTube, TikTok желісінде. Бірақ дикторлық дауыспен оқимын да, өз өлеңімді ол жақтан ешқашан жазғанбағам. Алдағы уақытта жоспарым өте көп. Айтыстың сахнасында көрінсем деген жоспарым бар. Ой, қандай керемет, иә? Енді көреміз, деп бұйырғаны болады. Шабытты неден аласыз? Шабытты шақтарда мысалы әркім әртүрлі оқиғалардан алады ғой. Осылай атанаға тілек, қоғамға арналған шабыттарды, шабыт маған бір сәтте келіп қалады. Бізде қаламызда дамушы қыздары деген орта бар. Ғалия Жүнісбек қызы, Галек атты танылған блогер қыз бар. Құрбым, жақын құрбым деп айтсам да болады. Сол кез келген ортаға ашылу салтанаттарына шақырады. Сол кезде сол ортаның аурасы маған қалай әсер етеді. Мен сол кезде бір сәтте қазір қалам мен блокноттың қажеті де жоқ. Осы телефон арқылы, телеграм канал арқылы өлең арнап жазып, сол кезде оқып беремін. Шабыт маған ойда жоқта келеді. Мен жаңа ғана осы Семей телеарнасына келе жатып, бір 4 жол шумақ шығарып үлгердім. Сіздерге арнап, кейін тағы да келетін кезде бос келмей өзімнің жырымды алып келемін. Соны бір шумағын оқып берейін. Өзекті жаңалықтың өр аңдасы, билік пен халықтың боп жалғасы, халқымның қазынасын дәріптеген жасай бер Семейімнің телеарнасы. Бүгінгі біздің бағдарламаға уақытыңызды бөліп келіп қалғаныңызға алғыс білдіреміз. Енді осы өнер жолында жолыңыз ашық болсын. Қымбатты көрермен, осымен ақындар антологиясы аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Ел назары бізде болсын.